Қоғамдық тәртіп ерекше бақылауға алынады. Биыл облыс бойынша көшедегі тәртіп пен жол қауіпсіздігін қадағалау мақсатында 1152 бейне бақылау камерасын орнату жоспарлануда. Абай облыстық полиция департаменті қызметінің негізгі басым бағыттары қоғамдық тәртіпті сақтау, құқық бұзушылықтардың алдын алу, жол және қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Осыған байланысты облыстық полиция департаменті бейне бақылау жүйелеріне қатысты облыс орталығының аумағында қоғамдық орындарға тексеру жүргізген. Бүгінгі таңда облыста 31 мыңнан астам бейне камера бар, оның 6 мыңнан артығы полиция бақылауына қосылған. Қаладағы бейне камералар саны 21 мыңнан асады. Мектептердің жартысындағы камераларды полиция бақылап отырады, өзгелері орталық қадағалау жүйесіне қосылмаған. Всего на территории области Абай имеется 313. Облыс аумағында барлығы 313 жалпы білім беретін мектеп бар. Оның ішінде 159 мектептегі бейне бақылау камералары орталықтан қадағаланады. Ал мектеп ғимаратының ішіндегі камералар 9 мыңнан асады. 3668-сі орталық басқару жүйесіне бақылауға қосылған. Құқық бұзушылықтардың негізгі үлесі жол ережесін бұзуға тиесілі. Сергек және орталықтан қадағаланатын камералар арқылы қоғамдық тәртіпті бұзу фактілері де тіркеледі. Әдетте бұл ұсақ бұзақылық қоғамдық орындардың ластануы, көпшілік жерде ішімдік ішіп, мас болу жағдайлары да бар. Сотрудниками того же самого жедел басқару орталығының қызметкерлері күнделікті негізде бейне бақылау арқылы құқық бұзушылықтарды анықтап қана қоймай, қылмыстарды да ашады. Яғни бұл бұзақылық, көлік ұрлау фактілері, дене жарақатын алу жағдайларына қатысты. Бородулиха, Бесқарағай, Абай аудандарында сондай-ақ Аягөз қаласында бейне камералар бойынша қосымша тексеру жүргізілді. Биыл облыс бойынша 1000-нан артық камера қойылса, оның 500-і Семейдің қоғамдық орындарына орнатылатын болады. Нұргүл Садықова, Талшын Шәкіртхан, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.